сәлеметсіздер сіздерме, кез келген адамның өмірінде отбасын құрып балалы болу туралы ойланатын сәт келеді бүгін біз отбасын жоспарлауға неліктен үлкен жауапкершілікпен қарау керек екендігі жайлы сөйлесетін боламыз адамдар отбасын әр түрлі уақытта және түрлі қалыптасқан жағдайлардың негізінде құрады көбінесе бір бірін шынымен жақсы көріп балалы болғысы келгендіктен кейде басқа жағдайлар да болады мысалы жоспарланбаған жүктілік туыстары немесе ата негеге тұруды талап ету дәстүрі ал кейбіреулер мектепте ғашық болып үйлену үшін кәмелетке толуды армандайды басқалары болса білім алғаннан кейін жұмыс тауып сезімдерін уақытпен тексергеннен кейін отбасын құрады отбасын құру және балалы болу сияқты жауапты шешімдер туралы сөз болғанда адамдардың бұған шынымен дайын болуы маңызды отбасылық өмірді бақытты ету үшін ерлі зайыптыларының қарым қатынасы үйлесімді болу керек оның не екенін және неге соншалықты маңызды екенін анықтауға тұрсайық. нәрестелердің сау болып туылуы және жүктілік пен босану ана мен бала үшін қауіпсіз болуы үшін болашақ ата физиологиялық тұрғыда толық жетілуі қажет бұл дененің барлық мүшелері мен жүйелері толығымен қалыптасқан кезде пайда болады Қыздарда, да жігіттер оған әдетте 18-20 жаста жетеді қыз бала 12-14 жасында жүкті бола алатынына қарамастан оның денесі дүниеге сәби әкелуге дайын дегенді білдірмейді Жас өспірім кезіндегі жүктілік жас өспірім аналар мен олардың балаларының денсаулығына ауыр зардаптар әкеледі жүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша жүктілік пен босанудың қиындап асқынуы бүкіл әлем бойынша 15-19 жас аралығындағы қыздар арасындағы өлім жетімнің негізгі себебі болып табылады ерте жаста босану аналардың да жана туған нәрестелердің де денсаулығына теріс әсер етуі мүмкін Жас өспірім қыздар көбінесе мерзімінен бұрын туады және балаларының салмағы төмен болып ауыр сырқаттардың алдында әлсіз келеді балаға ересек Жауіп кершілігі мол атана ерек. керек себебі бала күтімі оңай нәрсе емес және үлкен қамқорлықты қажет етеді тұрмыстық қиындықтар мен бір бірін қолдай алмау отбасындағы жанжалдар мен келіспеушіліктерге әкелуі мүмкін сондықтан физиологиялық жетілуден басқа психологиялық және әлеуметтік жетілу де өте маңызды егер адам психологиялық тұрғыда жетілген болса оған өз сезімдерін түсініп эмоцияларын басқару басқаларға жанашырлық таныту және олардың қателіктерін түсіну қиындық тудырмайды стресті жену, және салмақты шешімдер қабылдай алу әлеуметтік жетілу адамға белгілі бір мақсаттар қойып оларға қол жеткізуге қақтығыстарды сындарлы түрде шешіп жауапкершілікті өз мойнына алуға мүмкіндік береді өз бетінше өмір сүріп өзін өзі қамтамасыз етумен ғана қоймай айналадағы адамдарға да қамқорлық жасау адам қоршаған ортадан ала да бере де білуі керек неке ерлі зайыптылық және отбасы туралы қазақстан республикасының кодексі неке жасын 18 сегіз жас деп белгілейді он жастан бастап мемлекет адамдарды кәмелетке толған және толық қабілетті деп санайды бұл дегеніміз олар өздерінің азаматтық құқықтарын қолдана отырып азаматтық міндеттерін орындай алады соның ішінде үйлену немесе тұрмысқа шығу және балалы болу адамдар әр түрлі жаста атана болады кейбіреулер бірден отбасын құра салып атана атанып жатса басқалары оқуын бітіріп жақсы жұмыс тапқанша немесе баспана мәселесін шешкенше балалы болу мәселесін кейінге қалдырады бір отбасы көп балалы болса кейбір ерлі зайыптылар ұзақ уақыт құрсақ көтере алмай жүреді сонымен қатар түрлі себептерге байланысты барлық ерлі зайыптылар атана бола алмайды сондықтан да жүкті болып дүниеге бала әкелу үшін кейбір жұптар репродуктивті технологияларды қолданады балалар үйінен бала асырап алатын отбасылар да аз емес жоспарланған баланың пайда болуы атаналарға ғана емес сондай ақ ата әжелер жақын туыстар үшін үлкен қуаныш отбасының бала тууға дайын болып оны асыға күтуі үшін көптеген факторлар қажет бұл жағдайда отбасын жоспарлау көмектеседі яғни жүктілік пен дүниеге бала әкелуді жоспарлау Атана мен бала бақытының негізгі факторларының бірі ананың денсаулығы Дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы соңғы босану мен келесі балаға жүктілікті жоспарлау арасында кем дегенде екі үш жылдай үзіліс жасауды ұсынады бұл үзіліс алдыңғы жүктілік пен босанғаннан кейін әйелдің денесін қалпына келтіру үшін қажет әсіресе олар күрделі болса сонымен қатар бұл үзіліс атаналарға бір біріне және балаларына көбірек уақыт сүйіспеншілік пен көңіл бөлулеріне мүмкіндік береді ол сонда ақ ерлі зайыптыларға өздерінің дамуымен айналысуға және біліммен дағдыларды егеруге, қызықты жұбысқа орналасуға немесе сақтап қалуға мансаптық өсуге көмектеседі бұл тек әйелдерге ғана емес ер адамдарға да қатысты себебі атана ана балаларға бірге қамқорлық жасайды сондықтан ерлі зайыптылар қашан және қанша балалы болу керектігін екеуі бірге шешуі керек мұндай шешімдерді қабылдау ерлер мен әйелдердің құқығы мен тікелей жауапкершілігі болып табылады бұл мәселеде қысым немесе мәжбүрлеуге орын жоқ өткені отбасындағы бақыт өзара сыйластық пен таңдау еркіндігіне негізделген балалы болуды жоспарлау кезінде болашақ ата аналар дәрігерлермен кеңесіп қатар тексерулерден өтуі керек бұл аурудың жоқтығына ең алдымен жыныстық жолмен берілетін инфекциялар және құрсақ көтеру жүктіліктің қолайлы өтуіне нәрестенің туылуына кедергі келтіру мүмкін басқа да себептердің жоқ екендігіне көз жеткізу үшін қажет ал егер ерлі зайыптылар әлі балалы болуға дайын болмаса ше бұл жағдайда контрацепция арқылы жүктіліктің алдын алу туралы ойлану керек дәрігермен бірге таңдалған контрацепцияның заманауи әдістері жоспарланбаған жүктіліктен қорғайды және әйел денсаулығы үшін қауіпсіз салыстырмалы түрде қарайтын болсақ жасанды түсік түсіру аборт әйелдің денсаулығына қауіпті болуы және оның болашақта балалы болу мүмкіндігіне әсер етуі мүмкін бұл әсіресе жас өспірім кезінде түсік жасатуға қатысты оларда қан кету инфекциялық асқынулар және бедеулік ықтималдығы жоғары сонымен қатар бірінші және ерте жүктілік кезінде түсік түсіру ауыр психологиялық жарақатқа келіп соқтыруы мүмкін аборт контрацепция әдісі емес бейнені көрейік контрацептивтердің не үшін қажет екенін бәрі біледі бірақ өзіңе сай келетінін қалай анықтауға болады факт инфекциялардың көпшілігінен сенімді қорғайтын жалғыз ғана нәрсе сол баяғы презерватив сондықтан да жыныстық қарым қатынас кезінде бұл затсыз болмайды бірақ одан басқа көптеген контрацептивтер бар қайсысына сенуге болатынын қалай білеміз Әртүрлі контрацепция әдістерінің тиімділігін бағалау үшін перл индексі қолданылады бұл бір жыл бойы контрацепцияның бір ғана әдісін пайдаланған жүз әйелдегі жүктілік санын білдіреді индекс бойынша көрсеткіш неғұрлым төмен болса әдіс соғұрлым сенімді деген сөз мысалы бір жарым жыл ішінде контрацепцияның бір әдісін қолданатын жүз қыздың алтауы жүкті болып қалса онда бұл әдіс үшін перл көрсеткіші төрт тең бір қызығы аралды контрацептивтер жүктілікті болдырмайтын таблеткалар презервативтерге қарағанда көш бастап тұр олардың перл көрсеткіші бірден төмен презервативтерде бұл көрсеткіш екіден үш шарымға дейін Аралды контрацептивтердегі синтетикалық гормондар эстрогендер мен гестогендер денеде әйел жыныс бездерінің жұмысын реттейтін басқа гормондардың ганадотропиндердің бөлінуін төмендетеді осылайша жүктілікті болдырмайтын таблеткалар овуляцияны тежеп аналық жасушаның жетілуіне және оның аналық безден шығуына жол бермейді тура осындай принцип бойынша кейбір басқа да контрацептивтер жұмыс істейді мысалы гормоналды пластырлермен мен сақиналар олар әлдеқайда ыңғайлы болуы мүмкін өйткені таблеткаларды күн сайын қабылдау керек Пластерді аптасына бір рет ал сақинаны айына бір рет орнатқан жеткілікті ең бастысы гормоналды контрацептивтердің ең тиімді түрін тек дәргер ғана дұрыс таңдай алатынын есте ұстаған жөн гармондарды өз бетінше тағайындау өте қауіпті біріншіден олар әсер етпей қалуы мүмкін екіншіден денсаулыққа зиянын тигізуі мүмкін гормоналды контрацептивтерден басқа контрацепцияның басқа да түрлері бар бірақ олар оншалықты тиімді емес мысалы вагинальды тағын дәрілер таблеткалар мен кремдер олардың құрамында спермицидтер қыздардың қынабындағы сперматозоидтарды бейтараптандыратын заттар болады өкінішке орай спермицидтер әрдайым дұрыс жұмыс және спермицидтерді қолданатын әрбір бесінші немесе тіпті төртінші әйелдің жүкті боп қалу қаупі бар немесе контрацепцияның күн күнтізбелік әдісі бойынша жетілген аналық жасушаның аналық безден бөлініп шығып жүкті болу ықтималдығы ең жоғары күндері жыныстық қатынасқа түспеу бар мәселе бұл күндерді есептеп бақлаудың қиындығында кем дегенде бірнеше ай қатарынан күн сайын базалды температураны өлшеуге тура келеді авуляция кезінде ол күрт көтеріледі қысқасы ешкімді алдай алмайсың мұндай табиғи әдістің Перл индексі 40-қа дейін барады бұл әдіс өте сенімсіз әсіресе қыздың етеккір циклы тұрақты емес болса не дегенмен де прогресс бір орында тұрмайды осыдан бір екі жыл бұрын осыған дейін адрон коллайдерінде хигс базонын зерттеген физик элиза Берглонд смартфонға арналған арнайы қосымша әзірлеп шығарды ол күн күнтізбелік әдіспен қорғану кезінде денені бақылауда ұстау процесін жеңілдетеді және оның тиімділігін айтарлықтай арттырады элиза элементар бөлшектер физикасында деректердің үлкен көлемін талдау үшін пайдаланатын күрделі статистикалық алгоритмдерді қауіпті күндерді есептеу үшін қолданды бұның бәрі тамаша дегенмен мынаны түсінген абзал контрацепцияның мұндай әдісі жас қыздарға жарамайды өйткені олардың етеккір циклі әлі толықтай ретке келмеген әрине вазэктомия яғни шәует шығаратын түтіктерді байлау немесе стерилизация жатыр түтіктерін байлау жасатуға болады осы ең сенімдісі бірақ мұндай әдістер батыл біраз жасқа келіп қалған көп балалыларға ғана арналған себебі бұл қайтымсыз процесс айтпақшы жақында ерлерге арналған арнайы контрацептивтің пайда болуы әбде мүмкін ал перл индексі бойынша нөлдік көрсеткіш процедураның қайтымсыз екенін білдірмейді үнді ғалымы суджой гуха сперматозоидтардың сыртқа шығуына жол бермейтін шәует шығарушы өзекке енгізілетін арнайы гель ойлап тапты қажет болған жағдайда гельді арнайы инъекция арқылы ерітуге болады қазіргі уақытта препарат клиникалық сынақтардың үшінші кезеңінен өтуде әрбір сәби өзін күткен әрі қалаған ата анаға лайық асығудың қажеті жоқ сондықтан контрацептивтерді жауапкершілікпен таңдаған дұрыс және ол туралы жұптың бірлесіп шешкені абзал сіз контрацепцияның қандай әдістері мен құралдары бар екенін көрдіңіз жоспарланбаған жүктіліктің алдын алатын ең сенімді қорғаушы болып гормоналды контрацептивтер табылады бірақ олардың кейбір жанама әсерлері бар және олар бәріне бірдей сәйкес келмейді сондықтан да гормоналды контрацептивтерді гинеколог тексерулер мен сынақтардан кейін таңдап бере алады гормоналды контрацептивтер жыныстық жолмен берілетін инфекциялардан қорғамайтынын есте ұстаған жөн олардан тек презервативтер ғана қорғай алады жыныстық қатынастан толық бас тартуғана – жоспарланбаған жүктілік пен жыныстық жолмен берілетін инфекциялардан жүз пайызға қорғайды бұл жұптың сезімдерінің шынайылығы мен қарым қатынастың беріктігін сынаудың жақсы тәсілі болуы мүмкін ерекше жағдайларда қорғалмаған жыныстық қатынастан кейін жоспарланбаған жүктіліктің алдын алу үшін арнайы гормондық таблеткаларды қолдануға болады мұндай таблеткаларға тек төтенше жағдайда жүгінуге болады өйткені олар денеге қатты гормоналды соққы береді және жағымсыз салдарға әкелуі мүмкін сондықтан оларды қолданар алдында дәрігермен кеңескен жөн жедел контрацепция жыныстық жолмен берілетін инфекциялардан қорғамайды тексерілмеген адаммен қорғалмаған жыныстық қатынасқа түскен жағдайда кейін аитв және басқа да инфекцияларға тест жасаған жөн тек қыздар жүкті бола алатындықтан кейбіреулер контрацепция туралы әйелдер қауымы ғана ойлау керек деп санайды бірақ олай емес жүктілік пен жыныстық инфекциялардан қорғау бір бірін жақсы көретін екі адамның да жауапкершілігі сіз тіпті алғашқы жыныстық қатынас кезінде жүкті болып инфекция жұқтырып ала аласыз сондықтан контрацепция жүктілікті жоспарламайтын және жыныстық инфекцияларға тексерілмеген жұптардың барлық жыныстық қатынастарында болуы керек енді осы оқылықтағы ақпаратты қаншалықты жақсы есте сақтағанызды тек тексерейік сонымен бірге жүктілік пен жыныстық инфекциялардан қорғайды жедел контрацепция презервативтер гормоналды таблеткалар контрацепция туралы кім ойлау керек әйел ер адам екеуі де отбасын жоспарлау не үшін қажет тұрғын үй жағдайын жақсарту ерлі зайыптылардың екеуі де қалаған кезде балалы болу әйел адамның денсаулығын сақтау отбасы қорындағы қаражатын тиімді жұмсау сіз барлық сұрақтарға дұрыс жауап бердіңіз деп үміттенемін баланың дүниеге келуі атаналары үшін қуанышты жағдай әсіресе жүктілікті жоспарлап екеуі осы сәтті асыға күткен болса сондықтан балаларды дүниеге әкелу туралы шешім өзара және салмақты болуы керек бүгін сіз отбасын жоспарлау деген не оның маңызы контрацепцияның қандай құралдары жоспарланбаған жүктілік пен жжб инфекциясын болдырмауға көмектеседі және оларды пайдалану үшін тек әйел адам емес ер адам да неге жауапты екенін білдіңіз сіз бақытты отбасын құрып керемет балаларды тәрбиелеп өсіретін қамқор әрі саналы атана боласыз деп үміттенемін ал мен сіздерге сау болыңыздар деймін